Бүгінгі байқауға өңіріміздің жеті әулеті қатысып отыр. Солардың бірі әрі бірегейі қаламыздың Абдуллаевтар әулеті. Отбасының тірегі қашанда әке болса, шаңыраққа жылу таратады әркез ана деп білетін шаңырақ. Бүгінде ұлын ұяға, қызын қияға қондырған. 8 ұл қыздан 18 немере 16 шөбере тараған. Әулеттің егесі болып отырған Жұман Ақсақал Торқалы 90 жаста. Ал қасиетті шаңырақтың келіні Роза Иманалиева осы үйге келгелі 40 жылдан астам уақыт болса да, бірде-бір кикілжіңнің орын алмағандығын айтып риза. Жанұяның дәстүрін сақтай білген Роза, үлкенге құрмет кішіге ізет деген ұстанымды өз ұлдарының бойына сіңірген. Балдарымызды ең бірінші тәрбиелегенде ата-ананың сөзін, ақылын тыңда, яда не көрсең, ұшқанда соны көресің деп содан бастаймыз. Оңтүстікте Абдуллаевтар жанұясын темір жолшылар әулеті деп атайды. Расында 8 баланың жетеуі темір жолшы. Тұңғыш рет өтіп жатқан байқау таныстыру, сұрақ жауап және өз өнерін көрсету кезеңдерінен тұрады. Біз қазақтың салт дәстүрлері бойынша бірнеше сұрақтар дайындағанбыз. Мынау қатысатындардың бәріне, ол кісілердің үлкен ата-анасына, келіндеріне, немерелеріне, кішкене балдарына шейін сұрақтар бар, әрқайсысы өз лайықты жауабын беру керек. Салт дәстүрлерге қатысты сұрақтарға сүрінбей жауап берген Абдуллаевтар әулетінің кішкентай шөбересі 6 жасар Алуа би билеп көпшілікке өз өнерін паш етті. Берген ақыл батасын, тойын тойға аласын, атам жүз жасасын. 2 сағатқа созылған жарыс соңында жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Әлия Бостан, Ерлан Бексаидов, Пернебек Кенжебаев, Нар-Ньюс.